Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар. Сіздердің назарларыңызға саясаттану пәні бойынша қоғамның саяси жүйесі тақырыбындағы дәрісімді ұсынатын боламын. Саяси жүйе түсінігіне келетін болсақ, саяси жүйе қоғамның саяси өмірін ұйымдастыратын, басқару, билік және қоғамдық қатынастарды реттеуге бағытталған құрылымдардың, институттардың, процестердің және қатынастардың жиынтығы болып табылады. Бұл жүйе саяси билік пен саясаттың қалай жұмыс істейтінін, сондай-ақ қоғамдағы саяси қатынастарды қалай қалыптастыратынын көрсетеді. Саяси жүйе жалпы алғанда қоғамдық қатынастардың, заңдардың, нормалардың, институттардың біріктірілген тетігі болып табылады. Саяси жүйенің бірнеше негізгі элементтері бар. Олар саяси институттар, саяси мәдениет, саяси процестер, қатынастар, саяси идеология. Саяси институттар дегеніміз мемлекеттік және қоғамдық ұйымдар, заң шығарушы, атқарушы сот органдары, саяси партиялар, азаматтық қоғам ұйымдары, бюрократия және тағы басқа болып табылады. Бұл институттар саяси процестердің негізін қалыптастырып, қоғамдық саясатты жүзеге асырады. Саяси мәдениет ол қоғамдағы саяси қатынастар мен саясатқа деген көзқарастардың, құндылықтардың, дәстүрлердің жиынтығы болып табылады. Саяси мәдениет саяси жүйенің негізгі ретінде әрекет етеді. Саяси процестер ол саяси қатынастар мен қызметтердің динамикасы, яғни саяси процестерге сайлау, заң шығару, қоғамдық пікірлерді қалыптастыру, саяси шешімдер қабылдау, саясатты жүзеге асыру процестері жатады. Саяси процестердің сипаты мен бағыты ол саяси жүйенің тиімділігін, тұрақтылығын және қоғамдағы әлеуметтік өзгерістерге жауап беру қабілетін анықтайды. Ал саяси қатынастар билік, әсер ету, ықпал және қарым-қатынастар жиынтығы болып табылады. Саяси идеология саяси жүйенің негізі болып табылады. Идеялар мен қағидалардың жиынтығы. Саяси идеология қоғамның саяси бағытын, саяси күштердің мақсаттарын және қоғамдық мүдделерді анықтайды. Мәселен, либерализм, консерватизм, социализм және басқа да идеологиялық бағыттар саяси жүйенің қалыптасуында маңызды рөл атқарады. Саяси жүйе қоғамның даму деңгейін, саяси мәдениетін, экономикалық жағдайын және әлеуметтік қатынастарды ескере отырып өзгеріп отырады. Сондықтан саяси жүйені зерттеу саяси ғылымның маңызды міндеттерінің бірі болып табылады. Себебі саяси процестердің тиімділігін, қоғамдық тұрақтылықты, әділеттілікті қамтамасыз етудің негізін анықтайды. Саяси жүйенің функциялары ол қоғамның мақсаты мен міндетін анықтау, оларды орындау үшін ресурстарды жұмылдыру, қоғамның бүкіл элементтерін интеграциялау және көпшіліктің саяси сапасын қалыптастыру. Ал саяси жүйенің жүктелуіне келетін болсақ, саяси жүйенің жүктелуі жөнінде ғалымдар арасында ортақ бір пікір жоқ, олар бұл мәселеге әр жақты қарайды. Әр өлшемді пайдаланады. Келесі институционалдық, идеологиялық, коммуникативтік, нормативтік және мәдени жүйешіктер арқылы саяси жүйенің құрылымын анықтайтын боламыз. Саяси жүйенің әрбір компоненті белгілі бір рөл атқара отырып, өзара әрекеттеседі. Бұл процесс саяси жүйенің тиімділігі, тұрақтылығына әсер етеді. Парсонс, Истин, Алмонт сияқты ғалымдар саяси жүйенің құрылымын әртүрлі аспектіде зерттеп көрсетеді. Мәселен, атап айтатын болсақ, Парсонстың теориясында саяси институттар қоғамдық талаптарға жауап беретін механизмдер ретінде қарастырылады. Алмонттың зерттеуінде саяси идеология қоғамның саяси мәдениетін қалыптастыруда маңызды рөл атқарады. Келесі коммуникативтік жүйешік саяси ақпараттың алмасуы және қоғамдық пікірдің қалыптасу механизмдерін қамтиды. Ол Истиннің моделінде саяси коммуникацияның рөлі қоғамдық қатынастарды реттеуде және азаматтардың саясаттағы қатынасын арттыруда ерекше назарға алынған. Келесі нормативтік жүйешік ол саяси жүйенің құқықтық негізін, яғни заңдар мен нормаларды қамтиды. Саяси жүйенің тиімділігі құқықтық нормалардың орындалуына және азаматтардың құқығын қорғауына байланысты. Парсонс бойынша нормативтік жүйе қоғамдық тәртіпті, әділеттілікті және құқықтық мемлекетті қамтамасыз етуге бағытталған. Ал мәдени жүйешік саяси жүйенің мәдени және әлеуметтік құндылықтармен, дәстүрлермен және нормалармен байланысты болып табылады. Саяси жүйенің құрылымын талдағанда институционалдық, идеологиялық, коммуникативтік,
нормативтік және мәдени жүйешіктердің өзара әрекеттестігі мен байланысы ерекше маңызға ие болады. Саяси жүйенің саяси тәртібіне қарай тоталитарлық, авторитарлық және демократиялық болып бөлінеді. Демократиялық жүйе бұл жүйеде халық билігі азаматтардың құқықтары мен бостандықтары және сайлау арқылы өкілдерін таңдау қағидаттары негізінде алынады. Демократиялық жүйе тікелей және жанама демократияны қамтиды. Тікелей демократияда азаматтар тікелей шешім қабылдауға қатысады, ал жанама демократияда олар өз өкілдерін сайлайды. Ал авторитарлық жүйеде мұндай жүйе билік бір адамның немесе топтың қолында болады және азаматтардың саяси қатысуы шектеледі. Авторитарлық режимде саяси бостандықтар мен құндылықтар жиі бұзылады, ал қоғамдық пікірдің еркіндігі шектеледі. Ал тоталитарлық жүйеде барлық салаларда, соның ішінде саясат, экономика, мәдениетте мемлекеттік бақылау толық болады. Тоталитарлық жүйеде жеке тұлғаның құқықтары мен бостандықтары мүлдем жоққа шығарылады, ал қоғамның бір партияның немесе идеологияның бақылауында болады. Ал Қазақстан Республикасының мемлекеттік билігіне қарайтын болсақ, Қазақстан Республикасының саяси жүйесі тәуелсіздік алғаннан бері бірқатар реформаларды және өзгерістерді өткерді. Бұл оның құрамын, функцияларын және даму бағыттарын анықтайды. Қазақстан Республикасында саяси жүйе президенттік республика ретінде қалыптасып, саяси институттар мен механизмдердің негізінде ұйымдастырылады. Елдің саяси жүйесінің басты принциптері демократия, құқықтық мемлекет және азаматтық қоғам болып табылады. Бұл азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қорғауға, саяси бәсекелестікті қамтамасыз ету және мемлекеттік биліктің тиімділігін арттыруға бағытталған. Саяси билік үш тармаққа бөлінеді: атқарушы, заң шығарушы және сот. Атқарушы билік президент пен үкіметке жатады. Президент мемлекет басшысы, әр атқарушы билік жетекшісі болып табылады. Президенттік сайлаулар әр 7 жыл сайын өзгеріп, халықтың тікелей дауыс беруімен жүзеге асырылады. Қазақстанда президенттік биліктің күші заң шығарушы органмен, мәжіліс пен сенатпен теңдестіріледі. Бұл биліктің тепе-теңдігін қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Мәжіліс мүшелері де халықтың тікелей сайлауымен тағайындалады. Ал сенаттың жартысы облыстар мен республикалық маңызы бар қалалардың мәслихаттары арқылы сайланады. Қазақстан Республикасында саяси жүйе бір партиялық, көп партиялық элементтерді біріктіреді. Онда қазіргі Аманат партиясы, бұрынғы Нұр Отан партиясы ұзақ уақыт бойы билік партиясы болып келеді. Алайда елде соңғы жылдары саяси партиялардың қызметі белсенділігі артты. Бұл саяси белсенділікті дамытуға және көп партиялық жүйені нығайтуға ықпал етеді. Бүгінгі күні Қазақстан Республикасының саяси жүйесі жаһандық өзгерістерге, экономикалық дағдарыстар мен әлеуметтік қиыншылықтарға жауап бере отырып, тұрақтылық пен даму жолында келе жатыр. Елдің саяси жүйесі болашақта саяси реформаларды, экономикалық даму мен әлеуметтік өзгерістерді қамтитын жаңа стратегияларды жүзеге асыруға дайын болуы тиіс. Яғни Қазақстанның саяси жүйесінің дамуында демократияландыру, азаматтық қоғамды нығайту, саяси мәдениетті арттыру сияқты бағыттар маңызды болып қала береді. Бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Келесі дәрісте кездескенше сау саламатта болыңыздар.